Бізде мен 409 топ студенті Ахметова Жібек. Қазір жүрек аускультациясын жасаймыз. Ең алдымен пациенттің оң жағынан тұрамыз. Және де осыдан алдын салыстырмалы перкуссия өткізген жерлерден аускультация жасаймыз. Бұл өкпе аускультациясы болып табылады. Яғни төстің үстіңгі жақтарынан яғни бұл жерде аускультация жасаған кезде F әрпіне ұқсаған дауыс естіледі, және де визикулярлы тыныс деп айтамыз бұны. Сонымен қатар бронхиальды тыныс дегенде бар, ол бронхиальды тыныс анық естіледі. Науқастың басын солға бұрып, осы жақтарды тыңдаған кезде F әрпі естіледі, Х әрпіне ұқсаған дауыс естіледі.